Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Біз қазір Рудный қаласындамыз. Бізде келісім шарт болайын деп жатыр. Меруерт ханым біздің қор арқылы екі қабатты коттедж алайын деп жатыр. Кеттік, көрейік. Ал енді, Меруерт ханым, біз осы сіздің коттеджге келдіңіз. Өзіңіз бөлісіп қуанышыңызбен. Бүгін, міне, Аллаға шүкір, көптен ойлаған армандарымызға жетіп жатырмыз. Бірінші Алланың қалауымен, сіздердің арқаларыңызбен. Уақытында осы коттеджге, міне, айтқан күні сделка бүгін болды. Жаңа нотариустен шықтық. Ақша сразу түсті. Продавец тоже довольный бізге, сіздерге. Міне, мына үлкен үлкен коттеджді алып жатырмыз, Рудный қаласы. 544 квадрат метрлі үш этаждық коттедж. Енді алдағы неміз, енді өзіміздің ойымыздағыдай ремонт жасап кірістік уже, сол стройматериалдарын әкеліп жатырмыз. Сол, рахмет үлкен, көптен көп. Мынау енді әпшем өзінің. Жұмыстарың жемісті болсын, пайщиктерің көп болсын, алға жылжи беріңдер. Алланың рақымыменен, мінекей, осындай менің балаларым жақсы коттедж алып жатыр сендердің арқаларыңда. Жұмыстарың жемісті болсын.